Бұл мысық еріктірелердің қолына тап болғанда ол 5 айлық болды. Байғұс көшеде жатып, оған қамқор қыз өз назарын салады. Мысық әлсіз болғаны сонша өзін шұқып жатқан қарғаларға жауап беруге әлі келмепті. Байғұстың тіпті қашуға шамасы жетпей, құстардың шабуылына шыдап жатудан басқа шарасы болмаған. Мысықты тауып алған қыз еріктілерге береді, оны 4 күн асырай тұрыңыздаршы, өліп қалмас үшін деп. Алайда белгіленген 4 күн өткенде әлгі қыз мысықты алып кетуге келмейді. Ал мысыққа келетін болса, ол өз ауруы салдарынан әлсіреп, дұрыс тамақтана алмағандықтан денсаулығы нашарлай бастаған. Сондықтан да құстар оның әлсіздігін пайдаланып шабуылдаған секілді. Еріктілерге мысықтың жағдайын жақсарту үшін 3 күнмен антибиотиктер дозасы керек болды. Мысықтың көңіл күйі бірден жақсарып, ол жүгіріп ойнауға кіріседі. Бірақ соған қарамастан мысық әлі әлсіздеу, теңселіп жүреді. Ветеринарлардың сөзінше мысық кішкене демалып, салмақ жинап алғасын өз нормасына келеді. Мысыққа қазір бар керегі жақсы тамақ пен жайлы орын. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған оқиғалар